Қостанай облысына сапар барысында елбасы Рудный қаласындағы Соколов-Сарбай комбинатының 60 жылдығына арналған салтанатқа қатысты. Құттықтау сөзінде мемлекет басшысы кен өндіру бірлестігі ел экономикасының дамуына сүбелі үлес қосып келе жатқандығын атап өтті. 60 жылдық тарихы бар алып кәсіпорын жылына 40 миллион тонна шикізат және дайын темір жентектерін өндіреді. Соның басым бөлігі экспортқа, дәлірек айтсақ, Ресей мен Қытайға жіберіледі. Соңғы 4-5 жылда Соколов-Сарбай бірлестігінде бірнеше инвестиция жобалар жүзеге асты. Соның ішінде ең ірісі металл илеу зауытым. Сондай-ақ былтыр фабрика кешенде жаңа технологиялық секция іске қосылды. Бұл жоба еліміздің индустрияландыру картасына енді. Жаңа секция құрамында 66% темір бар концентрат өндіруді жылына 18 миллион тоннаға жеткізуге мүмкіндік береді. Бұл кәсіпорын қазыналы кенімен ғана емес, тағылымды тарихымен де баршамызға танымал. Экономикамыздың дануына, өндірісінің өркендеуіне зор үлес қосып келе жатқан мекеме. Талай күрделі кезеңнен өткен кен байыту бірлестігі жаңарған Қазақстанменен қайта да түледі. Бұл бірлестік еліміз ғана емес, әлем бойынша темір кенін өндіретін жетекші кәсіпорын саналады. Бүгінде осы берекелі ұжымда 20 мыңға жуық адам жұмыс істейді. Кен байыту кәсіпорны әлеуметтік жобаларға да белсене атсалысып келеді.